Пей воду асу, чтобы учиться лучше. Сәлеметсіздер ме, балалар? Менің аты жөнім Айна Замировна. Мен қазақ тілі мұғалімімін. Здравствуйте, ребята. Меня зовут Айна Замировна. Я учитель казахского языка. Бүгін сабақтың тақырыбы қазақ тілі кабинеті екінші қабатта. Тема сегодняшнего урока – кабинет казахского языка на втором этаже. Давайте перейдем к новым словам. Жаңа сөздерге көшейік. Белгілі, известный, ақын, поэт, жазушы, писатель, көрме, выставка, кемеңгер, гений. Белгілі, ақын, жазушы, көрме, кемеңгер. Енді осы сөздермен сөз тіркестерді аударайық. Давайте переведем данные словосочетания на казахский язык. Но для начала вспомним, как будет известный. Белгілі. И вспомним, что в казахском языке нет рода категории. Есть в русском языке известный поэт. Какой поэт? Либо известная выставка. Какая выставка? Мужской род, женский род. В казахском языке все одно. Белгілі. Известный поэт. Белгілі. Ақын. Известный писатель. Белгілі жазушы. Известный гений. Белгілі кемеңгер. Известная выставка. Белгілі көрме. Енді осы кішкентай ғана әңгімені оқып аударайық. Давайте маленький вот этот текст попробуем перевести на казахский язык. Перед вами казах тілі кабинета. Кабинет казахского языка. Кабинет казахского языка на втором этаже. Кабинет светлый, большой. Есть портреты знаменитых поэтов и писателей. Қазақ тілі кабинеті екінші қабатта. Кабинет жарық, үлкен. Белгілі ақын жазушыларының портреттері бар. Енді балалар, осы үш сөйлемді дұрыстап құрастырайық. Давайте правильно составим предложение из данных слов. Кабинеті тілі қабатта екінші қазақ. Ну что это такое, да? Давайте правильно составим. Қазақ тілі кабинеті, а дальше екінші қабатта. Кабинет казахского языка на втором этаже. Екінші, второе. Жарық кабинет үлкен. Давайте подумаем, как. Кабинет, жарық, және үлкен. Кабинет светлый и большой. Үшінші сөйлем. Третье предложение. Бар портреттері ақын жазушыларының белгілі. Тоже, да, белиберда. Давайте составим правильно. Белгілі ақын жазушыларының портреттері бар. Есть портреты знаменитых, известных писателей, поэтов. Енді балалар, осы сөйлемдерді толтырайық. Давайте дополним данные 6 предложений. Сначала вспомним вот эти слова, как у нас переводятся. Отмеченные другим цветом. Портреттер, портреты. Таблицалар. Ну, здесь понятно, да, не переводится слово. Таблицы. Ережелер, правила. Компьютерлер. Тоже легко вам дается, да, это слово. Компьютеры. Атластар. Тоже не переводится. Атласы. Ктаптар. Вспоминаем. Книги. Енді осыны дұрыстап қою керек. Теперь нужно эти слова правильно нам раскидать по данным предложениям. Қалай ойлайсыздар? Қазақ тілі кабинетінде не бар? Что есть в кабинете казахского языка? Дұрыс, портреттер. Қазақ тілі кабинетте портреттер бар. Екінші сөйлем. Математика кабинетінде не бар? А что есть в кабинете математики? Әрине таблицы. Конечно же. Математика кабинетінде таблицалар бар. Үшінші сөйлем. Ал орыс тілі кабинетінде не бар? А что же может быть в кабинете русского языка? Ережелер. Орыс тілі кабинетінде ережелер бар. В кабинете русского языка есть правила. Төртінші. Информатика кабинетінде не бар? Әрине, конечно же, информатика кабинетінде компьютерлер бар. В кабинете информатики есть компьютеры. Бесінші. Ал география кабинетінде
География кабинетінде атластар бар. В кабинете географии имеются атласы. Және мектеп кітапханасында әрине кітаптар бар. В школьной библиотеке есть книги. Енді балалар, тағы да жаңа сөзге көшейік. Давайте еще раз вспомним наши сегодняшние слова. Белгілі, известный, ақын, поэт, жазушы, писатель, көрме, выставка, кемеңгер, гений. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Жаңа сөздерді жаттай біліңіздер. Уважаемые ребята, на этом наш урок завершен. Учите, пожалуйста, слова. Сау болыңыздар. Для активной работы мозга нужно пить 1,5 литра воды в день. Пей воду АСУ, чтобы учиться лучше.